Қайырлы күн, құрметті ұстаздар, ата-аналар және оқушылар. 1-ші қыркүйек айрықша мәні бар айтулы мереке. Балалар өмірінде кезекті оқу жылы басталады. Ол әсіресе 1-ші сыныпқа баратын бүлдіршіндер үшін аса маңызды. Ендеше 1-ші қыркүйек білім күніне арналған онлайн салтанатты жиынымыз ашық деп жарияланады. Биылғы оқу жылында да табыстарымыз мол болсын деген тілекпен құттықтау сөз мектеп директоры Әшіров Нүркен Нұрғалиұлына беріледі. Құрметті ұстаздар, оқушылар және ата-аналар, сіздерді келіп жеткен білім күнімен шын жүректен құттықтаймын. Тәуелсіз еліміздің болашағы жарқын, бәсекеге қабілетті мемлекет болуына үлес қосуға біздің мектептің де берері көп. Мектеп табалдырған биыл алғаш рет аттап отырған 1-ші сынып оқушыларының қадамдары құтты болсын. Биылғы оқу жылы әдеттегідей емес, қашықтан оқыту режимінде басталмақшы. Сол себепті білім сапасына ерекше көңіл бөліп, ұстаздардың ата-аналармен бірлесе жұмыс жасап, саналы, сапалы ұрпақ тәрбиелеу жұмысын міндет мақсат етіп қойдым. Жастар еліміздің келешегі, ертеңі. Сондықтан олардың бойындағы болашаққа деген сенімдерін ұялату баршамыздың ортақ парызымыз. Мен осы мектепке келгелі бір жылдың ішінде ауыз толтырып айтатындай көптеген шаралар атқарылды. Оның ішінде Ахмет Жұбанов атындағы республикалық халықаралық орындаушылар конкурсы және де мектептің 55 жылдық мерейтойы жоғары деңгейде аталып өтілді. Және де біздің мектеп оқушылары көп деген республикалық халықаралық конкурстарға қатысып, өздерін биік тұғырдан көрсетіп жатты. Әлі де алға қойған мақсаттарымыз бар еді. Десе де қазіргі орын алған ахуалға байланысты көп деген жоспарланған шаралар кейінге шегеріліп жатыр. Алдағы уақытта олардың бәрі толығымен атқарылады деп сенемін. Ендеше біз осыған дейін көрсеткен межемізді, деңгейімізді төмен түсірмей, алдағы уақытта да одан да биік шыңдарды бағындыратынымызға сенемін. Баршаңызға ең бастысы денсаулық, амандық тілеймін. Алдағы қойған жоспарларды бірге отырып атқаратынымызға сенім зор. Білім мен өнердің шаңырағында аман есен жолыққанша. Келесі құттықтау сөз директордың музыка ісі жөніндегі орынбасары Оспан Кулова Сания Ақылбек қызына. Оқу ісі жөніндегі орынбасары Динжанова Толғанай Мухиддин қызына. Тәрбие ісі жөніндегі орынбасары Батырбекова Светлана Мұрат қызына беріледі. Қымбатты оқушылар, ұстаздар, ата-аналар, сіздерді білім күнімен және жаңа оқу жылының басталуымен құттықтаймын. 1-ші қыркүйек әр адамның жүрегінде жақсы естелік қалдыратын, жылы сезімдерге толы ерекше күн. Сіздерге табысты білім алып, үнемі ізденіс үстінде болуларыңызға, жоғары бағаларға ие болып, жаңа оқу жылының мағыналы да қызықты өткізулеріңізге тілектеспін. Қымбатты ұстаздар, құрметті ата-аналар, оқушылар, сіздерді білім күнімен, дәстүрлі оқу жылының басталу салтанатымен құттықтаймын. Әлемдік өркениетке бет алған егемен еліміздің болашағы білім мен тәрбиенің ордасы мектептің қолында. Лайықты азамат тәрбиелеу педагогтар мен ата-аналардың міндеті. Лайықты азамат дегеніміз өз білімін еліміздің болашағы үшін жұмсайтын азамат. Егер жастарымыз еңбекқор болмаса, мынау құбылмалы заманда бәсекеге түсе алмайды. Сондықтан да еліміздің болашағын тәрбиелеп жатқан ұстаздарымызға, сіздердің шәкірт тәрбиелеудегі қажымас талмас еңбектеріңізге шығармашылық табыс, игі бастамаларыңызға ізденіс тілеймін. Абай атамыз айтқан екен, адам шын мейірленіп білім мен ғылымға көңіл бөлсе, білім де мейірленіп адамның қолына тезірек түседі деп. Ендеше еліміздің білімді азаматтарын тәрбиелеу жолындағы еңбегіміз сәтті болсын. 1-ші қыркүйек білім күні тек қана мереке емес, ол жауапты кезең. Өйткені 1-ші қыркүйектегі алғашқы қоңыраудың үнімен бірге оқушылардың азамат жеке тұлға болып ретінде қалыптасатын жауапты кезеңі басталады. Ендеше 1-ші
сыныптың табалдырығын аттаған кішкентай бүлдіршіндерімізге талабың оң, қадамың құтты болсын демек біз. Шәкірттеріміз, қиялдарыңыз ұшқыр, табыстарыңыз мол болсын. Мынау қиын ахвалға қарамастан, ұстаздарыңызға қолдау көрсетіп, түсіністік танытып жатқандары үшін оқушыларымызға, мектеппен ынтымақтаса жұмыс істеп жатқан арқа сүйер ата-аналарымызға сәттілік тілейміз. Жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші, осы сынақтан да сүрінбей өтейік. Жаңа оқу жылы таудай табыстар әкелсін. Құрметті ұстаздар, оқушылар және ата-аналар, сіздерді бүгін жарқын да қуанышты мереке білім күнімен құттықтаймын. Сіздерге жақсы көңіл-күй, жаңа жетістіктер мен шығармашылық табыс, мықты денсаулық және жаңа бастамаларда тек қана сәттілік тілеймін. Қадірлі көрермен, мектебіміздің 55 жылдық мерейтойының жарқын сәттерін назарларыңызға ұсынамыз. Мектеп табалдырығын алғаш рет аттағалы отырған бүлдіршіндерді бұйылғы оқу жылында мектеп бітіруші 12-ші сынып оқушыларымен қарсы алайық.
бірінші А сыныбының сынып жетекшісі Жакешева Гүлбараш Абжаппар қызы. Бірінші Ә сыныбының сынып жетекшісі Жанпейсова Айнұр Айтан қызы. Тәрбиешісі Бекимова Данагүл Телтай қызы. 12-ші сыныптың сынып жетекшілері Раимова Гаухар Жәнібек қызы. Жанкеева Жазира Базарбай қызы. Тәрбиешісі Мамырбекова Гүлмира Мұқан қызы. Өткен жылы біздің мектебіміз үшін табысқа толы жыл болды. Ұстаздарымыздың ерінбей еңбек етуінің арқасында 158 оқушымыз республикалық, халықаралық байқаулардың лауреаттары атанды. Мектеп бітіруші 35 түлектің 24-ті Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясына, екеуі Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясына, бесеуі Нұрсұлтан қаласындағы Қазақ ұлттық өнер университетіне, екеуі Гнесин атындағы Ресей музыка академиясына, біреуі Халқаралық бизнес университетінің журналистика мамандығына оқуға түсті. Ендеше бүлдіршіндеріміздің өнерлерін тамашалайық. Қуаныш бүгін мереке, шуағын шашып тұр әлем, мектепке келген алашы жан досымсан, мұн сәлем, мектепке енді барамыз, біз оқушы боламыз. Жақсы оқып сабақты кілең бестік аламыз. Абай ғылым таппай мақтан ба, орын таппай баптан ба, құмар оланып шаттан ба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен ұжық, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болған дешеніз, үшек, өтірік, мақтаншақ, хүлінчік бекер маш ашпақ, бес Беш тұшпанын білшеніз, талап, еңбек, терен ой, қанағат рақым ойлап қой, бес асыл іс күншеніз. Бұя менде мектепте, біріншіге барамын, мақтан баймын мен теке, дайындапте қаламын. Мектеп қанқор анамыз, оқып білім аламыз, өнерпаз болып өсетін біз оқушы боламыз. Алтын ия мектебім. Білемім мен көктедім, саған деген жүректі ағалғысым көп менің. Биыл ғана мектептің табалдырығын аттадым, әліппені қолға алып, әріптерді жаттадым. Бүгінгі қыркүйек күнімен, аңқыған жұпар есімнен, келіп қарсы мектебімді, шекімді қоңырау үнімен. Бүлдіршіндерге тілегін айту үшін құттықтау сөз, 12-ші сынып оқушысы Абдрахман Алуаға беріледі. Құрметті 1-ші сыныпқа баратын бүлдіршіндер, бүгінгі мереке күндеріңіз құтты болсын. Көз деген мұрат мақсаттарыңызға қол жеткізіп, армандарыңыз орындалсын. Біздің Ахмет Жұбанов атындағы дарынды балаларға арналған республикалық қазақ мамандандырылған музыка мектебін келешекте жақсы бітіріп, биік белестерден көрініңіздер. Мен сіздерге нұрлы жол және думанды шақ тілеймін. Ата-аналарыңыздың қуанышы, еліміздің шуағы және ұстаздарымыздың мақтанышы болыңыздар. Жұлдыздарыңыз жана берсін. Сіздерге үлкен сәттілік тілеймін. Осымен 1-ші қыркүйек білім күніне арналған салтанатты жиынымызды жабық деп жариялаймыз. Жаңа оқу жылы баршаңызға құтты болсын. Еліміз аман, еліміздің беделі асқақ болсын.